Саламатсыздарма студенттер. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы ерекше дәрежелі түбір және оның қасиеттері. Сабақтың мақсаты ерекше дәрежелі түбір және оның қасиеттерін қолдану арқылы алгебралық өрнектерді түрлендіре алады. Бағалау критерийлері. Ерекше дәрежелі түбір және оның қасиеттерін қолдана алады. Ықшамдалған нәтижені таба алады. Ерекше дәрежелерінің түбірдің арифметикалық анықтамасын біз бұрыннан білеміз, яғни 8-ші сыныптан. Негізгі классикалық анықтамасы А санының ерекше дәрежелі түбірі деп, ерекше дәрежесі А санына тең болатын Б санын айтады. Бұл жердегі ен дегеніміз түбір көрсеткіші және бірден өзгеше кез келген натурал сан. Ал А дегеніміз түбір таңбасының ішіндегі сан. Ал енді келесі анықтама А санының ерекше дәрежелі арифметикалық түбірі деп, ерекше дәрежелі А-ға тең теріс емес Б санын айтады. Жалпы ерекше дәрежелі түбірлердің қасиеттерін тапқан кезде бізде, яғни қасиеттеріне сүйенетін болсақ, 5 қасиеті бар есептеулер барысында. Бірінші қасиеті көбейтіндіден түбір шығару. Үшін әрбір көбейткіштен түбір шығарып, алынған нәтижелерді көбейту керек. Яғни көбейтіндіден түбір шығару ережесі деп аталады. Мысал үшін, жалпы бір түбірдің астындағы, ерекше дәрежелі түбірдің астындағы А көбейтілген Б болатын болса, оны тең ерекше дәрежелі түбір астындағы А көбейтілген ерекше дәрежесі түбір астындағы Б ретінде ала аламыз. Келесі екінші қасиетіне келетін болсақ, ерекше дәрежелі түбірдің екінші қасиеті, яғни бөлшектен түбір шығару қасиеті. Бұл дегеніміз бөлшектен немесе қатынастан түбір шығару үшін алымынан және бөлімінен жеке-жеке түбір шығарып, бірінші нәтижені екінші нәтижеге бөлу керек. Мысал үшін түбір астында 64-тен 25 бұдан шығаратын болсақ, яғни бір түбірдің астында тұр ғой 64 пен 25. Бұны екі түбірге жеке-жеке түбірге аламыз, яғни түбір астында 65-тен түбір астында 25 деп. Енді жеке-жеке түбірден шығаратын болсақ, түбір асты 64-тен 8 шығады, түбір асты 25-тен 5 шығады екен. Келесі үшінші қасиетіне келетін болсақ, түбірлердің нәтижесі көрсеткіші мен түбір таңбасының ішінде өрнектің көрсеткішін қысқарту ережесі. Яғни бұл дегеніміз НК дәрежелі А-ның К дәрежесі, бұл жердегі К мен К қысқарған кезде ерекше дәрежелі түбір астында А ғана қалады екен. Келесі төртінші қасиеті бұл түбірлерді дәрежеге шығару ережесі деп аталады. Яғни түбірлерді дәрежеге шығару үшін түбір таңбасының ішіндегі өрнекті осы дәрежеге шығару керек. Мысалға жақша ашылған ерекше дәрежелі түбір астында А-ның М дәрежесін алатын болса, бұл жерде, яғни N алдына түседі, ерекше дәрежелі түбір астында А-ның М дәрежесі болып табылады екен. Келесі бізде 5-ші қасиет. 5-ші қасиетіне келетін болсақ, бұл түбірден түбір шығару ережесі деп аталады. Яғни түбірден түбір шығару үшін әрбір таңбасының ішіндегі өрнектің өзгеріссіз қалдырып, көрсеткіші берілген екі түбірдің көрсеткіштерінің көбейтіндісіне тең түбірден шығару керек. Бұл былай, ерекше дәрежелі, яғни түбір, бұның астында, түбір астында, ерекше дәрежелі түбір астында А. Бұны түбірден шығару үшін, жаңағы М мен N-ді түбірдің сыртына көбейтіп алып, түбірдің астында А-ны қалдырады екенбіз. Енді осы сабағымыз оңай тақырып, яғни сіздер бұны қайталағансыздар, өткенсіздер. Енді мынау тек қайталау сабағы ретінде оңай тақырып болғандықтан сабағымыз осымен қорытындылай келе.
мына жердеги туруш жооптарды сайкестендирүү керек. Яны буган силерге убакыт менен жумуш жасайсыздар. Мына видеону паузага коюп коюп, 1 мүнөттүн ичинде тауып болууларыңыз керек. Мен силерге 1 мүнөт убакыт берейин. Бул жердеги мисалга 5-нче даражалы туурасы 32 көбөйтүлгөн 121 деди. Бунун мааниси эмнеге тең? Мисал үчүн 5-нче даражалы туурасы 32. Бул 32 дегенimiz 2'nin 5 даражасы. Яны жанагы биздеги 4-нче аныктамага сәйкес туурасы 5 пен түбүрдүн сыртындагы 5 экөө бири-бирине кыскартылып, бул жерде 2 гана калат. Ал билесиздер 121'den туурасында канча чыгат? 11 чыгат. 2011'ди көбөйтөтүн болсок, бизде 22. Яғни B 1B деген сияқты схемамен сәйкестендірілуіміз керек. Енді сәйкестендіріп болған болсақ, өзіміздің жауабымызды мына келесі жауаппен тексеріп алайық. Яғни 1B 2A 3E 4. Яғни сәйкесінше F 5 С 6 Т болады екен. Енді сіздерге үйге тапсырма. Мына жерде 9-да 3 пен 9-да 4-ті орындайсыздар. Жаңағы аталған 5 қасиетті жеке-жеке түсініп, осы есептерге қолдануларыңыз керек. Сабағымызды қорытындылай келе, мына рефлексияға жауап берулеріңізді сұраймын. Бұны маған WhatsApp-қа немесе Платонс-қа жазсаңыздар болады. Яғни, бүгінгі сабақтан сіздер нені сақтадыңыздар? Нені білдіңіздер? Нені үйрендіңіздер? Әрі қарай болашақта нені білгілеріңіз келеді осы тақырып аясында? Соны маған жекеге жазып жіберсеңіздер болады. Жақсы, сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.